Қазір облыстық қазақ драма театры осы жаңа маусым ашылғалы бізде Дида Ахмет Әшімханұлының 70 жылдығына байланысты жерлесіміз Жынды жел деген әңгімесі бойынша Алас деген қойылымды дайындап жатырмыз. Ол жағы инсценировкасын жасаған, пьесаны жазған Әскерхан Ақтай деген әнеміз. Қазір енді аяқталуға жақын қалдық. Костюмдер, декорация барлығы тігіліп дайындалып жатыр. Құдай бұйырса 28 қарашада осы Алас қойылымының жағы онлайн тұсаукесері болады. Енді әртістер үшін бұл тағы да бір жаңа тың еңбек. Екіншіден жерлесіміздің бұрынғы бірінші рет қойылайын деп тұрған республика бойыншағы жағы осындай дүниесі қойылым. Енді алдағы уақытта бағасын көрермен өзі береді деген ойдамыз. Жалпы жұмыс жасау жаңа тақырыпта, жаңа дүниемен өте әрқашан да әртістер үшін де, қоюшы режиссер үшін де ол қызық. Қазіргі уақытта жалпы бұл жерде тайпа деп алынған, енді тайпалар бір мемлекеттерді меңзейді. Ол мемлекеттердің жаңағы ынтымақ болмаса, бір бағыттағы өзің алған бағыты болмаса, жаңағы жемқорлық, басқа да мемлекеттегі келеңсіз жағдайлар ол жаңағы мемлекеттің тайпаның аяғында күйреуін әкеп соғады. Осы көрсетілген бір жерден де айтатын ой өте терең, айтатын астарлары терең, соны барынша ашып барынша халыққа жеткізсек, жастарға, үлкендерге алатын үлкен ғибратты бір қойылым деп есептеймін. Енді бұйыртса көрермен өз бағасын береді. Осы әлемге таралған пандемия ешкімге оңай тимегені белгілі. Бұл індет мәдениет, өнер саласын бір сынап алғандай болды. Осы карантин шектеу шараларына қарамастан біздің Шығыс Қазақстан облыстық драма театры құрғалы отырмады. Осы карантин уақытында онлайн форматта жаңа жобалар қолға алынып, көрермендердің ыстық ықыласын жоғалтпауға тырыстық. Атап айтатын болсақ, YouTube каналы арқылы 35 таңдаулы қойылымдар көрсетілді балалар мен ересектерге арналған. Және де осы Ұлы Абайдың 75 жылдығына орай «Жүректе қайрат болмаса» ақынның өлеңдері мен қара сөздерімен театр актерлерін оқыған YouTube каналы арқылы және де театрдың ресми парақшасынан бейнероликтер көрсетілді. Осы қазан айынан бастап Феликс Кривиннің шағын әңгімелері бойынша 5 бөлімнен тұратын «Путешествие в страну вещей» атты жаңа ерекше форматтағы жоба қолға алынып жасалып жатыр. Бұл жобаның 2 бөлім көрсетілді және осы алдыңғы таңда қалған бөлімдерін біздің ресми парақшаларын көре аласыздар. Мәдениет басқармасының қолдауымен ағымдағы жылдың соңына дейін жергілікті телеарнамен бірлесіп Дида Ахмет Әшімхановтың «Алас» қойылымы, Цагареллидің «Проделки ханымы», Эдуардо де Филиппан елестер қойылымы жергілікті телеарнадан көрсету жоспарланды. Карантиндік шектеулерге бір ұжым болып төзе білдік және жаңа форматқа, жаңа деңгейге өттік. Алдағы уақытта театр залында көрермендермен қауышатын күннің алыс емес екендігіне сенімдеміз.